ең танымал кондитері Руслана деген ханымның қолынан шыққан мынандай торт. Торттың салмағы 2 тонна. Короче, бүкіл құдалыққа жетеді. Міне көріп отырсаңыздар, торт міне екі қос атымен өзі айналып келе жатыр. Это просто супер. Не деген торт мынау. Мынаның ішінде тұруға болады ғой тіпті. Жақындап, а, торт. А, это не все. Вот сейчас крутится, оказывается. Торт. Ішіне міне көріптісіздер. Ішіне міне екеуі отырып жатыр. Тортты дайте нам крупным планом. Там жастар ішінен шығып жатыр. Міне қараңыздаршы. Торттың ішіне міне кіріп бара жатыр. Қазір ішінде лифт бар, жоғарыға көтеріледі. Міне қандай керемет. Талай тортты көріп жүрміз. Бірақ мынандай тортты мен бірінші рет көріп тұрмын өз басым. Баяғыдағы торттар қандай? Екі кекс ортасында сгущенка. А қазіргі торттар міне ауыз толтырып айтатындай. Аллаға шүкір, әр қазақтың шаһарында осындай той болсын. Сейчас да вот. Мен айтып тұрмын ғой, сейчас поднимается, балконнан шығады. Да, балкон, да, я знаю, да. Просто үйге кірген адам балконға шығады ғой деп отырғаным ғой енді просто. Қазір міне балконның есігі ашылады.